Құрма дәруменге бай жеміс түрі. Бұл жеміс көбіне Рамазан айында дастарханымыздан табылып жатады. Ал бүгінде ғалымдар дәруменге бай бұл жемісті жиі тұтынуға кеңес беріп отыр. Армысыз қадірменді YouTube көрермен. Сіздермен денсаулық байлық арнасы. Келіп жеткен ораза айы баршамызға құтты болсын. Көптеген халықтарда құрма қасиетті тағам саналады. Бұл жемістің 2-3 данасының өзі ағзаға өте пайдалы. Күніне 3 құрма жеп қана ағзаны қажетті микроэлементтермен қамтамасыз етуге болады. Дәрігерлер тіпті тәтті әрі зиянды кәмпиттерді құрмамен алмастыруға кеңес береді. Ал ғалымдар құрманы 2-3 жыл аштықта талғажау етуге болатынын дәлелдеп отыр. Бұл жемістің осы және өзге де пайдасы туралы айта кеткенді жөн көріп отырмыз. Біріншіден, құрма адамның асқа деген тәбетін жақсартып, жұмысқа деген қабілетін жақсартады. Фруктоза мен глюкозаға бай бұл жеміс жүйкені тыныштандырып, ұйқыны қалыпқа келтіреді. Ғалымдардың зерттеуі бойынша, құрманы көп жейтін адамдарда өкпедегі қатерлі дертпен ауыру кемде-кем кездеседі екен. Құрма құрамындағы магний бүйрекке тас жиналмаудың алдын алады. Сондай-ақ ағзадағы тұзды шығаруға көмектеседі. Мәйегін жарақат алғанда немесе күйген жерге жақса тез жазылады. Дәрігерлер құрма жемісін тіс жиегі жиі қанайтын жандар мен туберкулез дертіне шалдыққанда көбірек жеуге кеңес береді. Құрма сондай-ақ йодқа өте бай. Қалқанша безінің қабынуымен ауырғанда бұл жемісті жеу дертке дауа болады. Қаныңыз аз болса, бұл жемістің өзінен немесе жапырағынан шай жасап ішуіңізге болады. Құрма құрамындағы моносахарид жүрек бұлшықеттеріне де пайдасы бар. Құрманың құрамындағы А және С дәрумені иммунитетті көтеріп, суықтаудың алдын алады. Дәрумендерге, минералдарға және талшықтарға бай құрманың басқа да пайдалы қасиеттері бар. Ол қантқа бай болғандықтан көңіл күйіңізді тез көтереді. Глюкоза мен сахароза фигураға аз зиян келтіретін антидепрессант ретінде де әрекет ете алады. Артық сұйықтықты кетіреді және калийді жоғалтпай ісінуді жояды. Маңызды қоректік заттардың тапшылығын толтыру арқылы қартаю процесін баяулатады. Жүрек тамыр ауруларының алдын алуға көмектеседі. Бұл үшін қан тамырлары мен миокард бұлшықеттерінің қабырғаларын нығайту қасиеті бар калий мен магний жауапты. Варикозды тамырлардың нашарлауын бәсеңдетеді. Бауырдың және ұрпақты болу жүйесінің органдарының жұмысын жақсартады. Ол жүйке жүйесіне оң әсер етеді және эмоционалды жағдайды тұрақтандырады. Ашық қызғылт сары түстің арқасында құрма жемістерінде бета-каротиннің жоғары пайызы бар. Ол жасушалық құрылымдарды бұзатын бос радикалдармен күресе алады. Сонымен қатар қартаю белгілерімен күресетін ең күшті антиоксиданттық зат. Айта кету керек, қызанақ, асқабақ және тәтті бұрышқа қарағанда бета-каротин құрмада өте көп. Әр нәрсенің өзінің мөлшерінен асып кетсе, ол әрине ағзаға зиян. Сол сияқты құрманың зияндығы. Кейбір аурулар үшін құрма жеуге болмайды. Құрманың құрамында шамамен 25% сахароза болғандықтан, оны қант диабетмен ауыратындар немесе ұйқы безі бұзылған адамдарға жеуге болмайды. Бұл жидекке тұтқыр дәм беретін таниндер қауіпті болуы мүмкін. Олардың көпшілігі қабығында, сондықтан оны алып тастау керек. Таниндер ас қорыту процесіне кедергі келтіруі мүмкін, өйткені олар тамақ бөліктерін жабыстыратын жабысқақ массаны құрайды. Сондықтан 3 жасқа дейінгі балаларға құрма беруге болмайды. Іш қату мен геморройдан зардап шегетін адамдар бұл жидекті абайлап жеу керек. Егер сіз шамадан тыс жесеңіз, құрма да кері әсерді тудыруы мүмкін. Оның бірінші белгілері диарея, іш өту және құсу. Жүкті әйелдерге танинге бай құрмаларды қолданғанда абай болу керек. Бұл ішектің бұзылуын тудыруы мүмкін. Құрманың ерлер үшін пайдасы өте көп. Ер адамдар жүрек қантамыр жүйесі ауруларына көбірек бейім. Олар әйелдерге қарағанда 10 жыл бұрын ауруды дамыта алады. Құрманың құрамында көп мөлшерде болатын калий жүрек бұлшықетінің жұмысын жақсартады және қан қысымын қалыпқа келтіреді.
Магний стрессті жеңуге көмектеседі. Сондай-ақ бұл зат кальциймен бірге потенцияны жақсы көтере алады. Кальций, темір, белоктар, көмірсулар, органикалық қышқылдар, ал А, В, С дәрумендері олардың барлығы ерлердің денсаулығына пайдалы әсер етеді. Құрма маусымы қыркүйектен желтоқсанға дейін созылады. Таңдау кезінде жемістің сыртқы түріне қатты назар аудару керек. Егер жидек тым жұмсақ болса және қоңыр дақтар пайда болса, бұл құрманың мұздатылғанын немесе дұрыс тасымалданбағанын білдіреді. Мүмкін бұл сынған жидек болуы мүмкін. Құрманың түсі бозғылт және жоғарғы жағындағы жапырақтары жасыл болса, бұл жидектің піспегенін және тұтқыр дәмі болатынын көрсетеді. Оны бірнеше күн бойы бөлме температурасында ұстасаңыз және жемісті жеуге дайын болады. Мұздату соңына қарай тұтқырлықты жоюға көмектеседі. Піскен құрмаларды тоңазытқышта немесе мұздатқышта бірнеше ай сақтауға да болады. Жемістерді толығымен мұздатуға немесе тілімдерге кесіп сақтауға да кеңес беріледі. Төмен температурада жидек 6 ай бойы өзінің қасиеттерін сақтайды. Кептірілген және күнге кептірілген құрмаларды шыны ыдыста салқын жерде сақтауға ыңғайлы. Осымен қадірменді YouTube көрермендер, құрманың пайдасы жайында аз-маз болсын ақпарат беруге тырыстық. Ақпаратты пайдалы деп тапсаңыздар, каналға тіркеліп, пайдалы ақпаратпен бөлісе кетіңіздер. Қазақша контентті қолдап жатқандарыңызға әрқашан өздеріңізге рахмет айтудан шаршамаймыз. Оразамыз қабыл болсын.